Bismillahirrahmanirrahim. Үлкендігі жұмыртқада екі түйір бұршақ көрсетті, жерде жатыр екен. Бір жартысы қатты қар секілді, бір жартысы мұз екен. Соған қарағанда үлкен бұршақ жауы қаупі бар екен. Зейнет кеймі бенеттен құтқарар деген сөз келді. Сосын үйрек атаның қолдауы түсті, зікірді тұрақты тыңдайтындарға. Қандағы қаралықтар жанып жатыр екен көбінде. Сондықтан қазір арпалыс күмән кредит көңілге, содан сақтаныңдар деген ақпарат түсті. Зікірдің күші қанды тазартатын дәрежеге жетіп жатыр. Сосын Шәкәрмата келді. Шәкәрмата осындай сөздер айтып кетті. Аталы алта жолдықтарға асылық істеп саспалық, құр сөзбен қарап жатпалық, бытырамай бірігіп сауапқа ден қоялық, паспасыңа би болмай жақсын үлгі тұталық, ерімі бар толқындай жағаға келіп тоқталық, өнер білім көркем сөз қару етіп сайлалық, ғарып болмай жол бастап қазақтың жоғын жоқталық деп кәдімгі Шәкәрмата тұрды осы жерде. Дұрыс, қазір енді мына ала сапыран өткелдіктің шалуы деген өзі қазір не нәрсені деп өзі алла тағала соны бір біріне себеп қойып жатқан. Осы мына көбісі жаңағы осы біздің айтып жатқан сөзімізге біздің жасап жатқанымыз ыза болады дана. Яғни ол не ыза болады, себебі соған күмән кіреді. Күмән кіреді де олар сосын өзін ол осын бәрін тазартып өзінің құтқарушы кәдімгі мен өз етті сол қанағы бір сондай өзін бір үлкен бір сондай не көреді да осындай ақылды білімді сөйтеді да бұлар не істеп жатыр деп ыза болады да. Сол мына ел биліктің де ыза болғандықтан жаңағы ата жолын қудалап деп жатқан қазір мақсып масқапшылар да ыза болып жатыр өзі. Осылардың бәрін ғана іштеріндегі сол арқылы шығарады мана іштеріндегі тұрған ана қаралықтар не қылар сол кіреді да соны ол күмәнге алла тағала сол есік ашып қояды өзі. Ол сынақ сол, себебі күмән адам күмәнданбаса ол ештеңені таба алмайды. Күмәндан бар нәрсе ол енді философияда ғой, құдай жоқ дейді. Құдай жоқ дейді, себебі неге ол маған сондай күмәнданды. Құдай жоқ деген, құдайдың барлығы қайда енді болсын? Құдайдың барлығы өзінің хикметінде, құдайдың барлығы болсын әр өзінің белгісінде. Сол сияқты суықтық жоқ дейді. Күмәндану ғой, суықтық жоқ дейді. А себебі не оның не ғана? Себебі ол суықтың жоқтығы ол мына жылудың жоғалғанынан. Мінекей ол ана бір құдай жоқ дегенде ол жоқ емес, ол құдай жоқ деген адам өзінен сол құдайдың несі жоғалып кетті, соны айтады да жарығы жоғалып кетті, қараңғылыққа түсті. Сол сияқты әртүрлі сол нәрсенің бәрі сол жоқтан, алла тағаланың жоқтан пайда болу дегеннің өзі соған келіп біз тірелеміз. Күн жүйесінде аздап өзгерістер болады, қозғалыс қаржай ма сондай болады екен. Адамдардың жүректерінде қозғалыс болады, яғни біраз иман кіре бастайды, жарылыс болады, жүйелер жүйесінде өзгеріс болады. Кеңбірдің ішін осындай болды, былай қозғалыс болып ортасына бұрыш болып осылай болып тұрды мынандай. Сосын шеңбердің ішіндегі екі кереге көз де қозғалысқа ұшырап қозғалып тұрды. Былай ернеулері осындай болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қарашаның 12-сіндегі таң зікірдегі алынған ақпараттар. Қабанбай Бөгенбай батырлар келді, қолдау салды. Қабанбай батыр көкейге үн салды. Батырлық салдым баршаға, үлкенге құрмет, кішіге ізет болсын. Жау шапқандай біріңді бірін шаппандар. Топтасқан топ болып, береке мен бірлікті сақтандар. Аяқтағы тұсауды алдым. Сүйінбай ата белгісімен тау бұғазына шыққандай ата жолдың бұғазына шығындар. Шындықты айтып, шындалып, шындалындар. Аққа құдай жақ деген. Қарашаның 12-сі таңғы зікір. Арыстан баба ордасынан таңғы зікірде көрген көрініс. Баян сұлу аққу. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы таң. Түктібай ата ордаға келіп аластады қобызылымен.
келді, аластап кетті. Сосын Қорқыт ата мен Қырықбай бақсы келіп, аталар ақ батасын салды ордаға. Орда тазаланып атыр, Арстан баба ордасы биіктен көрінеді, көп халқы болады деп кетті. Жайнақ ауыл тазарады, өнімдері таза өнім шығады дейді. Дәрумен ретінде қолданады, ем жүреді. Мал өнімі, өнімдері, жер өнімдері дәрумен несінде емшілік қасиеті көтеріледі дейді. Сүт, айран, қаймақ, май, ірімшік, құрт, жұмыртқа, шөп, солар ем жөнді, ем ретінде жүреді. Шөптері құнарлы болып, шипалы жер болады. Берекелі жүре берекелі болады. Астынан пайдалы алтын шығады дейді. Көрініс көрдім, үңгірден нұр шашып тұрды осы маңайдан. Қабыласын. Рахман Рахим, сіздерден кейін ақпарат. Шетелде ойпатты жерлер ашыла бастайды. Аруақтар бас көтеріп, аян түс арқылы шақыра бастайды. Керуендер шат шетелге аян түс арқылы. Құдай әкімі аруақ жолы арқылы жер бетін адамзатты, бүкіл адамзат алады. Тербеліс құбылыс арқылы адамзаттарға осы аруақ жолы арқылы қазақ жерінде жатқан әмбие әулелерге шетелден кеп тағзым етеді. Шығып отырған ақпараттардың бәрін дәлел болады. Бүгін қарашаның 9-ы кешкі зікір. Ордаға Бауыржан ата келді, қалам мен орданы аластады, қаралық салып түсірді. Қазіргі қазақ елінің азып тозып бара жатқанына халықтың өзі де кінәлі. Адамдардың көбі 200-ді, жағымпоз, жалпақай, жалтақой. Қазақ халқының құрдымға кетіп бара жатқанының басты себебінің бірі осы. Өзің өтірік сөйлеген соң бала шағаңда сол сусы мен сусында өседі. Сен шекпендінің аузына қарайсың, жасқанып қарайсың. Сені солар асырап отыр ма? Тура жүрсен Құдай берер нәпақаңды тартып ала ма? Сенен тура сөйлейтін қатын артық. Сен оның қолына су құюға да жарамай қалдың. Өзіңнен артық сен шекпендіні көргенде бұтыңа жіберіп қоя жаздайсың. Ата бабаң осылай болып еді. Қасқабағы мен маңайын өргізіп жусататын. Сенің қатыннан да төмен дәрежеге түскеніңе көрді жатқан аруақ намыстанып арланады. Бойыңда еркекті бірдемен қалса, намысыңды қайтар. Ең бірінші өтірік өмір сүргенді доғар. Басыңды кесіп алам десе де тура сөйле. Туралық Аллаға жақындатады. Ризықты Алла тағала береді. Сонда сенің көрінбейтін қорғаушың көбінесе жаныңнан табылады. Шындықтың киесі бар. Сол киеден қорқ. Басыңды шыбындаған аттай ізей беруді доғаратын кезің жетті деп кетті Бауыржан ата. Арымыздар қарашаның бүгін 10-шы күнгі таңғы зікірден келген хабарды жариялаймыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Көк және қызыл түсті өте жіңішке және қысқа толқындарды көрсетті. Жіп секілді екен кеңістікте. Ақ нәрсенің үстінде тұрды. Қысқа-қысқа ирек-ирек. Осы екі түсті қысқа ирек толқыннан қазір қуаттар келіп жатыр екен. Сосын бұл осы екі ирек қысқа толқындар ақпараттың үзіліп келуіне әсерін береді екен. Әмен түсінген. Сосын екінші көріністе қой көрсетті. Түсі сұр қоңыр түсті қой екен. Жүндері кәдімгі таптаза боп үлпілдеп тұр екен. Осындай түсті қойлардың жүні мен еті ең пайдалысы деп түсіндім. Бірақ жаңа қойдың артында қозысы қара түсті екен. Осындай екі көрініс болды. Яғни мына қысқа толқын деген сондай мына құрт сияқты толқындар. Бұл әйелдердің қанында болады. Мына шайтан деп айтатын себебі қысқа толқын шайтанның үн мына сол сонан барып мына жанның пайда болуы негізі сол қысқа толқын. Сондықтан әйелдердің ақылы қысқа дейтін себебі әйелдердің жиілігі сондай қысқа толқынды болады. Қысқа толқынды болғаннан кейін әйелдердің мына бүкіл мына потенциясы да сондай нөлден төмен 0,125 0,164 еркектер ұзындық толқын олар 1,125 1,165 бәрі осыған байланысты. Осы мына қысқа толқынды осы нәрсе мінекей үнемі мынау бұл қалық үнемі осындай нені үзіп отырады. Сондықтан енді қазір сол мына
кезек басылықтың шабуылы басталады деген сөз. Яғни оның бәрі әйелдер өндірді, осы қысқа толқындар көкте тұр, енді солар ақпараттарды өзуге, соған шабуыл жасайды. Бұл әрбір қазіргі еркектердің әзіресе үлкен келген шалдардың бәрі тек анау сен тимесең мен тимеймін деп еркектердің осындай қысқа толқыны әсеріне ұшырағандар. Қандай батыр бола берсін, мейлі ол ана сол қысқа толқынның әсерінде қалса ақылын үзеді. Сосын қорқады. Қазіргі біздің қазақ халқының ел білушілерінің бәрі осы қысқа толқынның ықпалында, масондық жедеген осы міне осы қысқа толқынменен басқарылу. Қазіргі мына бүкіл кінібінен бастап барлығы негізін осына орамалдан қорқады, қамсенің дәрет алғанынан қорқады. Қарап отырсаң қорқыныштың бәрін қолданып жасағанда қазақ терроризм дегеннің өзі сол массив мекемесінен шығады. Осының бәрі не? Осы елек басылы қысқа толқынның әсері, яғни жанның әлсіреуі, жан мен рухтың екеуінің қуатты алмасу жойылуынан болады. Мінекей өзара жақсы. Ғалам жарына бір үлкен бір тер серіктеп білдім. Өте тездікпен көз ілестірмей ұшып бара жатты. Ағып біресе құйрықты жұлдызға ұқсайды. Сосын бір сары жарық бір денеден өтті. Одан кейін және де солай тездікпен ұшып бара жатты да, ол андай укол бар ғой, шпирште қоямыз. Үлкен бір сондай болып бүйтіп ұшып бара жатты. Сондай болып бейнеде көрінді, осындай көрініс болды. Құйрықты жұлдыз жақындайды деген соны білесіздер. Бисмиллахиррахманиррахим. Асакам көрөрөкше мээримди Алланын атынан баштайын. Бүгүнкү таң намазында көргөн зикирдеги көрүнүш Беларусь элинин эл басын көрсөттү. Беларусь элинин эл басынын жан-жагында турган Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан мамлекеттеринин туулары болду. Ошондой көрүнүш. Экинчи көрүнүштө орус элинин эл басын көрсөттү. Қасында тұрған өзінің уәзірлері не елбасы тез қарап тұр, не уәзірлері елбасына тез қарап тұр. Осында көрінісім. Үшінші көрген көріністе Түркия елінің елбасын көрсеткен әрбір мұсылман елінің елбасылар бар. Сол Түркия елінің президентімен қол алысып атты. Бізде тұрған жаңағы елбасымыз шеттерек тұрбет, кейін ол кісі де бар, сол кісімен намада. Сонда көріністер бүгінгі алған ақпарат. Қарашаның 10-ші Сүйінбай ата ордасынан таңғы зікірден алынған ақпараттар. Сәуле апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Айша бибі ана мен қанызыра та келді. Аспанда күн бағысқа ұқсап шапағын төгіп тұрды. Құс қалқып ұшты. Ол 40 құсы екен. 3-5 санын көрсетті. Алланың барлығына әлі де сенбей жүрген пендесіне абайдың Алланың өзі де рас, сөзі де рас деген нақыл сөздерімен сөздерінен мысал келтіруге болады. Әлемнің әр жерлерінде қалың қар түсіп, 40 күнге созылатын аяз болады. Жусан шөбінен әлі талай дәрі-дәрмек жасалмақ. Тіпті жусан исінен, шөбінің исінен тыныс жолдарына ем шипа жүреді. Зікір құдіреті жүрек асқазан ауруларына септігін тигізеді. Алла, Алла деп ауыз толтырып қолды жая бергенше не пайда, егер де өзің іс-әрекет істеп қимылдамасаң. Ексең орарсың, екпесең ашшылығыңыз қаларсың. Осындай сөз. Гүлнәр апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Сақ кезіндегі адамдар көрінді, тауға қарай кетіп бара жатты. Одан кейін екінші көріністе тағы да көп адамдар, балалар бар, әйел адамдар, ер адамдар тізіліп кетіп бара жатты. Көшпенді қазақтар деген үн салды. Одан кейін үлкен Құран қыс келіп ортаға қонды, өзіме ем жүрді. Сарыбай ата қолдауын салды. Қысылтаяң кезінде амалын тауып шық деген көкейіме үн салды. Амангелді Иманов қолдау салды. Одан көп аруақтар көрінді де, біздің орданың есігінен кіре алмай тұрды. Өте көп қолдарын созып есікке қарай кіре алмай тұрды.
Одан кейін ортамызға екі ана келді. Біреуі жастау, сол жас анамыз ортаға сәлем салды. Екінші үлкенірек келген анамыз алақанын жайып, бетін сипады. Одан Алла деген арабша жазу көрінді ортада. Ол жылтырап, сап-сары боп нұрын төгіп тұрды. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін 13-ші қараша сенбі күні таң намазында зікір ден көрген көрініс. Арыстан баба ордасы Жайнақ ауылы. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы таң көрермендер. Бүгінгі таңғы зікірде көрген көрініс. Таңбалар көрінді, арабша жазулар. Сосын Жамбылата келді. Жер жаңарды, ақ нұр шашырды Жамбылата. Ордан тазартып, жасын сыйлады. Ата жолда көп әлі аманат тұр. Халық тазарту, Алланы таныту, еңбек ету керек. Күш, қуат, батырлық салды. Ем көзге түсті бүгінгі зікірде. Көз шыраққа деп солай түсті. Көздерін көзілдірікті ақырын тастаңдар. Қоңыр әулие суымен ем жүреді. Құран кәрімді оққан сайын көзге ем түседі. Қабыл болсын. Қайырда. Таңнамы Жайнақ ауылы, Арыстан баба ата ордасы. Таң намазынан келген ақпарат. Әруақ жолы Құдайдың берген мүмкіндігі. Өзің ақталып, о дүниедегі ата бабаның әруақтарын жүгін жеңілдетуге. Жүк көтерген көп әруақтарды көрсетті. Мына жаңа ер адамдарға аманат отыр. Таң намазы мен ақшам намазынан кейін әдет қылу, зікір салу да әдет қылу. Зікір арқылы, зікірде Құдайдың үн тұрады. Сол үнге Құдайдың жібіне жалғаны, осы зікір арқылы қоршаған ортаға үн қосады. Оның сыртына өзінің шаңырағының берекесі кіреді. Жалпы әр шаңырақтың астына ер адамдарға аманат сияқты түсіп тұр, зікір салу отыру керек. Қаралықтың ықпалын жеңуге. Оның сыртында мына жаңағы жалғыз өзіне шаңырағына емес, бүкіл осы адамзатқа, әлемге осы зікір арқылы Құдайдың нығметтері де түсіп, тазарына солай мана түсті. Бүгін қарашаның 10-ы таңғы зікір. Ордаға әлмерек ата келді, аса таяғымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Астанада билік басындағылар бір-бірімен келісімге келе алмай, екі топ болып бір-бірімен айқасып жатыр. Ұрының арты қуыс, сондықтан халық алдына шыға алмайды. Көпшілігі шетелге қашады. Тарихта бұлайша жаппай қашу болмаған. Бұл Алла алдында да, өз халқының алдында да ақталмайтын арсыздық іс. Бір-бірінің қылмысын ашады, бірінің артын бірі ашады. Бопсалау көбейеді. Олар астыртын таққа таласуда. Келесі ханды ата жолымен ақ киізге көтеріп, хан сайлағанда ғана жүрек қазақ деп соғатын болады. Абылай ата мен Дінмұхаммед Қонаевтың аруақ болып беретін батасын алу керек. Оның есебін сол адам өз табуы керек. Жер анада сонда барып жібейді. Керек үде тылсымнан бір әулие бас көтеріледі. Сонан кейін барып аруақпен байланысынықты жолға қойыла бастайды. Қыспақта жүрген аққу сұңқарлар орда жағалайды. Оларға алғашқыда өте қиын болады. Сосын барып көндігеді. Ата жолына басқа ұлт өкілдерді келе бастайды. Аруақтар көтеріліп хабар беріле бастады. Орда маңындағылар, бірлікпен берекені күшейтіңдер, жең сендерде деп кетті әлмерек ата.